Елдегі достығы халық бірлігінің этносаралық татулықтың ортақ шаңырағы. Мұнда шоғырланған 18 ұлт пен ұлыс өкілінің ниет тілегі бір. Ол ел мүддесі үшін еңбек ету. Облыстағы болгар этномәдени бірлестігінің құрылғанына 16 жыл. Өңірде мыңнан астам осы ұлттың өкілі тұрады. Қазақ еліне қоныс аударғандарына 100 жылдан асыпты. Бірлестік мүшелері қашанда облыстағы мәдени шаралардың бел ортасында жүреді. Олар сайлауда айрықша белсенділік танытпақ. В преддверии выборов, вот мажилис, маслихаты. Алда үлкен сайлау науқаны келе жатыр. Біз халықты түгел сайлауға қатысуға шақырамыз. Бұл ел үшін маңызды оқиға екенін түсіндіріп жүрміз. Халық тек қоғамдық жұмыс қана емес, республикадағы саяси шаралардан да тыс қалмауы қажет. Өз таңдауын жасауға әр адам құқылы. Қазір ассамблеяның аймақтардағы барлық мүшелері кезек сессияға әзірлік үстінде. Қаңтардың 16-сында өтетін жиынға Атырау облысындағы 20 ұлттық мәдени бірлестіктің өкілдері де шақырылған. Соның бірі Иверия деп аталатын грузин ұлттық мәдени бірлестігінің төрағасы Зураб Бабахидзе. Второй раз уже мы выбираемся. Міне осымен екінші мәрте мәжіліс депутаттарын сайлағалы жатырмыз. Өзге ұлттар арасында. Бұл әрине президенттің нық қадамдары мен батыл шешімдерінің арқасы екендігі ақиқат. Қазір барлық ұлт өкілдері бас қосып, өз мәселелерін бірігіп шешетін болдық. Мұны бүкіл Қазақстан халқының жетістігі деп білемін.